Павлодар облысының тұрғындары қатерлісікке жиі шалдығат. Онкологиялық аурулар бойынша өндірісті өлкедегі өлім көрсеткішкі республика көлемінде екінші орында тұр. Соған қарамастан облыста қатерлісікті ерте бастан анықтау көрсеткіші де жоғары. Бүгінде Ертіс өңірінде толыққанды онкологиялық қызмет түрі қалыптасқан. Қалалық емханалармен қатар ауылдық амбулаториялардың өзінде онколог дәрігерлер жұмыс істейді. Бүгінде онкологтар қатерлісіктің ең көп кездесетін түрлерін анықтайды. Бұлар сүт бездері, тері, асқазан және ішек жолдарының обыры. Мамандар скрининг барысында осы ағзаларға жіті мән береді. Павлодардағы нөмірі екінші қалалық емханаға 64,5 мыңдай қала тұрғыны тіркелген. Емдеу мекемесі онкологиялық ауруларды ерте бастан анықтауда облыс бойынша үздік нәтиже көрсетіп отыр. Биылғы жылы 11 адам анықталды. 11 адамның 8-і сүт безі обыры, біреуі ішек жолдарының обыры, екеуі жатыр мойнының обыры. Ары қарай оларды онкодиспансерға жолдама беріп, о жерде ем қабылдап жатыр. Барлығы да тіркеуде. Павлодардың онкологиялық диспансерінде бүгінде білікті мамандар еңбек етеді. Олар қатерлі ісік жасушаларын жоюда шағын инвазивті эндовидоскопиялық тәсілді кеңінен қолданады. Осының арқасында жылына 200-ден астам адам қауіпті дерттен айығып жатады. Біз қазір сараптамалық деңгейге көтерілдік деп сеніммен айта аламын. Өйткені емдеудің тың тәсілдерін қолданумен қатар басқа өңірлердегі әріптестерімізге де көрсете аламыз. Өткен жылдың қорытындысы бойынша ішек жолдары мен асқазан ісігінің 25%-на лапароласкопиялық әдіс қолданылды. Әйелдердің денсаулығын жақсартуда тың тәсілдер өз жемісін берді. Қазір онкологиялық диспансерде 11 мыңнан астам адам тіркеуде тұр. Олардың жартысынан көбі қатерлі ісікпен 5 жылдан астам уақыт өмір сүріп жатыр. Бұл жаман нәтиже емес. Бұған ең алдымен емдеу тиімділігі арқылы қол жеткіздік. Бізден емделіп шыққан науқастардың көпшілігі қалыпты өмір сүріп жатыр. Жағдайды жақсарту үшін емдеу тиімділігін арттырудың маңызы зор. Неғұрлым ерте анықталса, емде нәтижелі болады. Мамандардың сөзіне сенсек, аймақтың онкологиялық ахуалы келешекте жақсара түседі. Павлодардың онкологиялық диспансерінде күніне 5-6 операция жасалады. Онкохирургтарға түсетін салмақта өте жоғары. Сондықтан мамандар жаңадан құрылысы жүріп жатқан онкологиялық орталыққа зор үміт артып отыр. Онда 5 операциялық зал болады және соңғы үлгідегі заманауи медициналық құрылғылар орнатылады. Бұл халықтың денсаулығын нығайтып, қатерлі ісіктің алдын алуға зор мүмкіндік бермек. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Омельницкий, Хабар 24, Павлодардан.